достар бұл видеомыз тағы да сіздің өміріңізге бір мазмұн қосады деген үміттеміз себебі бұл видеомызда уақытыңызды бекарға кетуінің алдын алу үшін үш нәрсені айтып кетпекшіміз көпшілік адам уақытын бекарға өткізіп жатыр оны тән алайық демек бастадық біріншісі уақытыңның нелерге кетіп жатырғанын біл ә, яғни адам ең көп қалеген нәрсесіне уақыт ажыратпайды да ең көп уақыт ажыратқан нәрсесіне айланып барады уақытыңның нелерге кетіп жатырғанына этыбар бер сен қорқып кетесің біз ярым сағат инстаграмда отырыппан деп ойлауымыз мүмкін бірақ ол күніне алты мәрте ярым сағаттан отырған болсақ бұл уже қорқынышты жағдай сіз үш сағат басқа бір нәрсемен шұғылданып көрің қаншале рауаждануға ерсесіз екіншісі сенің үшін өмірде не нәрсе ақмиетлі екендігін анықтап ал бір күні хәммеміз ұсы сұрауды өзімізге береміз кеш болмасынан ұсы сұрауды ертерек беруіміз керек данышпандардың біреуінің айтқан кәпі бар өлуіменен оянады адам сен ақылды бол өлмей тұрып оян ақиқаттан да өмірімізде біздер нені қалап атағанымызды алдыннан анықлап тек сол нәрселерге ғана барайық басқа нәрсеге шалып қалмастан өткінші нәрселерге шалып қалмастан кейінгісі үшіншісі істежақ істеріңіздің дізімін бір күн алдыннан жазып шығын. алдыннан дізімін істеп қойын. ұйқылаудан алдын ертеңнен бастап не істеуіңіздің біліп алың һәм сол нәрсеге үйренің бұл сәл қиыншылық тудыруы мүмкін әдет қалпесеен дегенше дегенменен үйренгеннен кейін бұл жүде жақсы нәтижелер береді ядңызда болсын көп істі шала қылып істегеннен аз істі зор қылып істеген жақсы демек достар осы жоғарыдағы айтылған үш масахат өміріңізде кішкене болса да пайдасы тиетұғын болса біз қуаныштымыз